Табысудың жүрекке батарлық оқиғасы жақында Ресей елінде орын алды. Барлығы жазда басталған екен, жергілікті тұрғынның ауласынан иті қашып кеткенде. Неміс овчаркасы кенеттен өзінің жібін үзіп орманға қарай ұмтылған екен. Егесі өзінің итін іздеген, алайда еш жерден таба алмайды. Еркек итінің суретін қала бойынша іліп, өзінің қайғысымен әлеуметтік желілерде бөліседі. Алайда оның барлық әрекеті нәтижесіз аяқталды. Өкінішке орай итті ешкім байқамаған. Кейінірек иттің басқа қалаға өтіп кеткені белгілі болады. Белгісіз біреулер итті басқа жерге алып кеткен секілді. Бірақ ит ол жердегі жаңа егесінен де қашып кетеді. Жаңа егелері итті өздеріне үйрете алмапты. Өйткені иттің мінезі ауыр әрі агрессивті болған. Троицтік үйсіз жануарлар баспанасының қызметкерлері итті алып, оны өзінің туылған қаласы Челябинсктегі жануарларға арналған баспанаға апарады. Ол жерде итке дереу арада жаңа еге табады. Оған жаңа еге табу қиын болмайтын, өйткені оның толық денсаулығы сау және жақсы үйретілген. Жаңа егелері оны дереу мал дәрігеріне апарады, стерилацияға. Дәл осы жерде нағыз сиқыр орын алады. Кенеттен сонда кезекте отырған еркекке ит жақындап барып, басын аяғына қояды. Бұған сену қиын, бірақ дәл сол еркек бұл иттің нағыз егесі екен. Алғашында бұның рас екеніне ешкім сене қоймаған. Алайда кейінгі тексерулерден кейін бәрінің де рас екенін анықталады. Еркектің өзі де күдікпен қараған, алайда қашып кеткен итінің қарғыбауын танып қояды. Иттің өзі болса нағыз егесінен қайта айырылғысы келмеген. Итті жануарларға арналған баспанадан алған жаңа егелері өздеріне басқа ит таңдап, оны нағыз егесіне қайтарып береді. Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңыраушаны қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған оқиғалар